Круглозерный кентінде күрделі жөндеуден кейін саябақ ашылды. Жаңа құлпырған демалыс орнына жастар саябағы атауы берілді. Бақ аумағы бірнеше бөліктен тұрады. Оларда спорттық ойын алаңдары орналасқан. Сондай-ақ мерекелік мәдени шараларға арналған сахна орнатылған. Ұзақ жылдар қараусыз қалған саябақ қайта түледі. Нысанды жаңғырту жергілікті бюджет есебінен іске асты. Бұған қоса Самұрық Қазына Траст қоры демалыс орнын ойын және спорт құрылғыларымен қамтып, шағын футбол алаңын салып берді. Оның құны 58 миллион теңге. Сондай тұрғындар 150 терек отырғызып, саябақтың сәнін айшықтай түсті. Жолдауға қолдау танытқан жергілікті халық жаңарған мекенді жастар саябағы деп атады. Бүгінгі мерекелік шарада мынау қуанышты қуантарлық жағдай бұл рухани жаңғыру атты елбасының бағдарламасына сәйкес Самұрық Қазына Траст компаниясы өз есебінен мынау қаламызға қолдау ретінде 14 заманауи спорт алаңын салған болса, соның біреуін міне бүгін осы Круглозерный кентіне бөлдік. Сонымен қатар мына жаңа айтып кеткен саябақтың ашылуы да өздеріңіздің шешімдеріңізбен, өздеріңізбен ақылдасып отырып, мына үнемделген қаражаттан салынған саябақ. Бұл жерде баршамыз білеміз, осыдан көп жылдардан бері қарай мал жайылып жүрген жоқ. Ал қазір мынау демалыс орнына айналды. Сондықтан осындай игі істеріміз көп болсын. Бүгінде елді мекенде 6400-ден аса адам тұрады. Жақын келешекте ауыл аумағы одан сайын кеңейе түспек. Бүгінде жаңа шағын ауданның жобасы әзірленуде. Аталған аумақта тұрғын үйлермен қатар жаңа тынбақтар да пайда болмақ. Өз кезегінде ауылдықтар ерекше сыйға дән риза. Жас балдар, атан әжелері балдармен, немерелермен қыдырады. Ол біздің кент үшін өте қуанышты. Бұл саябағымызды біздер зоналарға бөлген болатынбыз. Жаңа ғашықтар аллеясы бар, жанұя аллеясы бар және үлкен кісілер демалатын достық аллеясы бар. Мына жерде концерт өткізетін біздің аллеямыз бар өзіміздің. Жалпы халқымыз риза. Әйтеуір бір елім халқымыздың келіп демалатын орны айналады деп үлкен сенімдеміз. Салтанатты рәсімнен соң орта мектепте ашық әкімдік шарасы өтті. Онда шаһар басшысы Мұрат Мұқаев пен әкімдіктің құрылымдық бөлім басшылары тұрғындарды қабылдады. Мамандар абаттандыру, жол, баспана құрылысы және басқа да сан түрлі сұрақтарға жауап қатты. Рауан Дәли, Рүстем Ишенов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.